Бүгін мынау 19 ақпан 2026 жыл. Мен Мүсір Құрманғазы Мұстафаұлы, Келес ауданы мәслихатының депутаты. Қазір мен мынау біздің Келес ауданында Ақтөбе ауылдық округінде 500 гектарға құрылып жатқан және уже жұмысын өзін бастап қойған Экокультура Евразия жауапкершілігі шамалы серіктестігіне келіп отырмын. Депутат ретінде маған келіп түскен сайлаушыларымнан өтініші бойынша осы мынау Экокультура деген фирмаға берілген Келес ауданы 500 гектар жер. Суы, газы, светі бәрі коммуникация тартылып берілген. Өзімнің қызметтік куәлігін көрсетіп отырмын. Мына кісі кім дедіңіз жаңа есіміңіз? Жәнібек деген көшедегі СБ дейді, жаңа ішкі қауіпсіздік па не сондай ғой, дұрыс түсінді ма? Сол кіргізбеймін сіз дейді. Анау өзінің басшыларына звондады, олар жоқ, кіргізбейді. Ол режимный объект, санитарный зона деп отыр. Сыртында ешқандай жерде режимный объект екендігі, санитарный зона екендігі және вообще бөгде адамға кіруге рұқсат етілмейді деген хабарлама жоқ. Қазір осы жердің полиция учаскелік инспекторымен хабарластым және 102 полиция хабарластым. Полиция учаскелік инспекторлары келіп осы мекеменің территориясына кіріп заң бұзушылықтар бар ма жоқ па сол мәселесі бойынша тексеріс жүргізуін мен талап етіп отырмын. Тексеріс нәтижесінде белгілі болады.